Алдағы 10 жылдық жасанды интеллектпен тікелей байланысты екеніне күмән жоқ. Мұны бірінші болып түсінген Microsoft компаниясы күні кеше ChatGPT мүмкіндіктерін өз қосымшаларына қосқан. Нәтижелері де жаман емес. Edge пен Bing сынды аттары ұмыт қалған бағдарламалар жұмысын қайта жандандырды. OpenAI туындысы ChatGPT болса, соңғы 2 айда 100 миллион қолданушыны жинап үлгерді. Жаңа рекорд. Бұған дейін мұндай жылдам өсімді TikTok көрсеткен еді. Алайда қытайлық бағдарлама бұл межеге 9 айда жеткен. Аталған трендке қызыға да, қызғана да қарап жатқандар аз емес, оның ішінде алға жауап қатқандардың бірі Google. Жуырда Bard атты жасанды интеллекті өз сервисіне қосып үлгерді. Соңынан Alibaba да чат-боттың өз баламасын ұсынды. Қытайлық ірі ритейлер қазіргі таңда өз өнімін ішкі тест режимінен өткізіп жатыр. Болашақта Alibaba өзінің жасанды интеллектке негізделген чат-ботын DingTalk атты фирмалық байланыс қолданбасына біріктіруді көздейді. Компанияның ресми өкілдері әзірге бұл мәселе бойынша түсініктеме берген жоқ. Оңтүстік кореялық техногигант Samsung Electronics келесі жылы өзінің ең ірі жартылай өткізгіш зауытында чип өндірісін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Сарапшылардың экономика өсімі тежеледі деген болжамына қарамастан өнім көлемін көбейтуге тас түйін дайын. Осы ретте есепке жүйрік мамандар корпорацияның бұл қадамын жақсы бағалады. Айтуларынша Samsung-тың мұндай табандылығы компанияға жат чиптер нарығындағы үлесті арттыруға мүмкіндік береді. Оған қоса сала өкілдері сұраныс қалпына келген кезде акцияларының биржалық бағамын нығайтуға ықпал ететін жоққа шығармайды. Мұндағы әңгіме оңтүстік Кореяның Пхентек қаласындағы P3 зауытын кеңейту туралы болып отыр. Өндіріс орнында DRAM жадын шығару үшін қажет 12 дюймдік тақтайшаларды жасауға арналған желіске қосылады. Жалпы жетілдірілген NAND жадын шығаруды бастаған P3 зауыты бүгінгі күнге дейін Samsung компаниясының жартылай өткізгіштерді шығаратын ең ірі кәсіпорын ретінде танымал. Келесі жылы компанияның литографиялық машинада іске қосатын ойы бар, алайда Samsung-тың өзі әзірге бұл ақпаратты растаған жоқ, жоққа да шығармады. 2027 жылға қарай Еуропалық одақ өзінің телекоммуникациялық спутниктік желісін құруға ниетті. Еуропарламент пен Еуроодақ елдері мақұлдаған жоба Irish 2 деп аталады. Бөлінетін қаржы Еуроодақ бюджетінен 2,4 миллиард евро, ал қалған 3,6 миллиард евро жеке компаниялар мен Еуропалық ғарыш агенттігінен алынады. Инфрақұрылымның 30% еуропалық стартаптар құрастырады. Нәтижесінде Еуроодақ өзінің алғашқы қауіпсіз ғарыштық байланыс жүйесіне ие болмақ. Алғаш рет телекоммуникациялық спутниктік желіні құру жоспарлары қаңтар айында жарияланды, ал Украинадағы оқиғалардың басталуымен олар жобаға көбірек зейін бөлген. Еуропарламенттің мәлімдемесіне айтылғандай, Irish 2 одақтың егемендігі мен автономиясын қамтамасыз етеді. Бұл үшінші елдерге тәуелділікті жояды. Бағдарламаның негізгі мақсаты кибер шабуылдардан бастап жердегі байланыс желілерін жойып жіберетін табиғи апаттарға дейінгі күрделі жағдайларда үкіметтік ұйымдарға интернетке қауіпсіз қол жеткізуді қамтамасыз етеді.